Түркістанда ерекше байқау өтті. Облыстың аудан қалаларынан келген аспаздар палау басып, өзара сайысқа түсті. Оған облыстық өзбек этномәдени бірлестігі ұйытқы болған. Сонда яқшара барысында Афарин ән би фестиваль өтіп, жұршылыққа қолөнер бұйымдары таныстырылды. Көне шахарға еліміздің түкпір-түкпірінен және көршілес Өзбекстаннан келген қонақтардың қарасы қалың. Көтеріңкі көңіл күй, әуелеген әсемен мың бұралған би мерекенің көркін кіздірт. Шараны Қазақстан халқы ассамблеясының төраға орынбасары Марат Әзілханов ашып берді. Ол облыстық өзбек этномәдени бірлестігінің мерейтойымен шын жүректен құттықтады. Қазақстан халқы мен өзбек халқының тығыз достығының белгісі. Біздің тарихымыз бір, тамырымыз бір, халықпыз. Біз достықта, татулықта, ынтымақта өмір сүріп келеміз. Соның осы жердегі фестиваліміз, соның нақты кепілі деп санаймын. Мерекеміз құтты болсын, мерекеден мереке өстіп, татулықта, достықта өмір сүре берейік. Байқауда аспаздар палаудың Самарқан, Бұқара, Ташкент сынды түрлерін дайындады. Сосын оның дәмін қала қонақтары мен тұрғындары татып көрді. Мерекелік шара аясында Өзбекстан Республикасынан келген делегация өкілдері, парламент депутаттары, Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдері мен облыстық өзбек этномәдени бірлестігінің мүшелерімен кездесті. Бүгін бір тамаша күн. Бұл да енді бейбіттіліктің символы болғандықтан келіп отыр. Ел жұрттың тыныштығының артына келіп тұр. Мынау Қазақстан сондай бір тамаша бір ел. Амбатқан елдің бірі, халықтардың достығы, нығыз байланыста, бұл жерде артықша бір әңгіме жоқ. Әр түрлі ұлт иелері бірге осында бір тамаша өмір сүріп атыр. Соның артында болатқан дүние бұл деп айтам мен. Өзбекстанның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі барша этностардың тілі мен мәдениетінің сақталуына толық жағдай жасалғанына ризашылығын білдірді. Мұндағы игі бастамалар жалпы түркі әлеміне үлгі, бірлік үшін маңызды екенін тілге тиек етті. Берекелі бірлікке үндеген мерекелік іс-шара облысқа танымал мәдениет саласы өнерпаздарының гала-концертіне ұласты. Аяужан Аманова, Досжан Аяған, Түркістан 24.